Ақжол демократиялық партиясының үгіт-насихат жұмысы Өскеменде жалғасты. Кандидаттар кәсіпкерлермен кездесіп, сайлау алды тұғырнамасын таныстырды. Өңірдегі бизнесі дамыту жайы талқыланды. Жалпы ел ішіндегі өзекті мәселелер ортаға салынып, оны шешу жолдары айтылды. Сондай-ақ штаб мүшелері аймақтағы ірі сүт зауыты мен жылу электр орталығында болды. Кәсіпорын жұмысшыларымен әңгімелесіп, олардың тілектері мен ұсыныстарын тыңдады. Кездесуде партияның алдағы жоспары, сайлау алды тұғырнамасы баяндалды. Бүгінгі Өскемен қаласындағы кездесуге Ақжол демократиялық партиясының орталық аппаратын жергілікті тұрғындармен кездесу ұйымдастырылды. Бұл кездесуде негізінде кәсіпкерлік және әлеуметтік сала жөніндегі сұрақтар көтерілді.